Қырғызстанда президенттік сайлау басталды. 2000-нан астам сайлау бөлімшесі жұмыс істеп тұр. 37-сі шетелде ашылған. Ресми мәлімет бойынша дауыс беру құқығына 3 миллион 26 мыңға жуық адам ие. Солардың 22 мыңы кеше мерзімнен бұрын дауыс беріп, өз таңдауын жасап қойыпты. Ал мемлекет басшысы лауазымына 11 үміткер таласып жатыр. Саяси додаға орай елдің ішкі істер министрлігінің жеке құрамы күшейтілген тәртіпке көшті. Ал сайлау бөлімшелері Астана уақытымен кешкі 8-де жабылуы тиіс. Орталық сайлау комиссиясы басшысының хабарлауынша, осыдан кейін 1,5 сағат ішінде дауыс берудің алдын ала қорытындысы белгілі болмақ.